Өткенімде өмір жоқ, жүрегі жоқ өткеннің. Бәрін алып өзіме, жүрегіме жеккенмін. Уақыттан оздым ба, алды-артыма қарамай, осы шаққа әйтеуір өмір сүргей кеткенмін. Асығыппын құдірет, асқыныппын жасаған, тасатпайды сезімде ешкім маған тасадан. Екі өмірді арқалап, жеткен жерім осы болып, сезім шалса аяқтан, кінәлі тек жас оған. Түн жылаған сол күні, мен жылағам селт етіп, жыламауға сонан соң, өз-өзіме серт етіп, серт еткеннен өзгерген, ештеңе жоқ, ештеңе, кеудемдегі өмірім, тұрып алды селдетіп, киесінен сескенді, жұмыр еттің жас жаным, өзгеруі сезімнің, болады екен қас қағым, байқамай да қалыппын, байқатпапты тәйірі, өзім болып барлығы, өз бетіме басқаным. Кез келген адамның өзінің жоғалтқысы келмейтін, шіркін ай осы сәттер өтіп кетпесе дейтін бір сәттер болады ғой. Сол сәттер менің де басымда болды. Сол сәттердің өтіп кетпегенін қаладым. Бірақ сол кезеңдерден өтіп кетсем де, сол сезімдерді бәрібір аңсадым, сағындым. Қайтадан сол бір сезінген сезімдерді қайта бір рет сезінгім келген кездер болды. Бірақ бәрібір де өткеннің еншісінде қалды. Бірақ адамның оған мойынсынуы, көндігуі қиын ғой сол сияқты. Маған да қиын соқты, ішімде арпалыстар болды. Бәрібір де сол өткенді аңсап жүрдім. Бір күні, бір сәттерде, бір күндері сол сезімдерді сағынып отырсам, келесі күні жоқ, мен бәрін қайтадан жаңадан бастаймын. Өткенде қалды деп бәрібір де сол арпалыс болады. Бірақ бір күні оның бекер екенін, енді бір сезінген сезімді екінші рет дәл солай сезіну мүмкін емес екенін жүрегіммен бір түйсінгендей болдым. Сол кезде бір кеудем бос қалғандай болды. Бір сондай бір сәттерде жазылған өлең бұл.